Өңірде 21 балабақша аттестациядан өтпеген, ал 3 мектепте әлі күнге дейін лицензия жоқ. Бұл туралы Атырау облысының білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Гүлназ Сүлейменова өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте баяндады. Толығырақ Астанай Бақыт сабақтасын. Білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаменті ұйымға барып және бармай екі түрлі жолмен бақылау жүргізу арқылы сапаны анықтайды. Сонымен қатар заңды және жеке тұлғалардың арызы негізінде жоспардан тыс тексеріс жүргізеді. 2021 жылы 82 білім беру ұйымын бақылауға алған. Білім беру ұйымына біз мемлекеттік бақылау жасадық. Соның ішінде 61 мектепте, 14 мектепке дейінгі ұйымға және 10 кәсіптік және техникалық білім беру ұйымы. 21 жылда соның ішінде жалпы мемлекеттік аттестаттау кестесіне сәйкес 7 мектепке дейінгі ұйым, 3 мектеп және 1 кәсіптік және техникалық білім беру ұйымы. Сонымен қатар профилактикалық бақылау 27 мектеп пен 2 колледжде жүзеге асты. Осы профилактикалық бақылаудың негізінде 13 нұсқаманың орындалуы бойынша жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Ол 12 мектеп пен 1 колледжді қамтыды. 8 мектепте жалпы өтініш бойынша жоспардан тыс тексерістер жүргізілді. Сонымен қатар прокуратурадан келген және де басқа да мемлекеттік органдардың тапсырмасына сәйкес жоспардан тыс тексерістер де ұйымдастырылды. Жалпы жаңа айтып өткендей, жалпы мемлекеттік қызмет көрсетудің тағы бір түрі мемлекеттік білім беру қызметіменен айналысу үшін лицензия беру қызметі. Осыған байланысты 11 білім беру ұйымына, 5 мектеп пен 6 колледжге лицензия алдындағы бақылау шарасы да ұйымдастырылды. Былтыр жалпыға міндетті білім беру стандарты талаптарына сәйкес келмеген 21 мектепке дейінгі ұйым анықталған. Мемлекеттік аттестаттау балабақшалардың меншік нысаны мен ведомстволық бағыныстылығына қарамастан 5 жылда бір рет бақылау арқылы тексеріс жүргізетін атап өткен жөн. Мемлекеттік аттестаттау білім беру ұйымдарының қызметіне сыртқы бақылау және тәртіп орнату, сондай-ақ білім беру қызметтерін сапасын арттыру үшін енгізіледі. Қандай қателіктер орын алып жатыр? Ең бірінші, міндетті түрде жұмыс оқу жоспарының күнбе-күнгі жұмыстағы жалпыға міндетті білім беру стандарт талаптарына сәйкес келмейтіндігі. Ұйымдастырылған оқу іс-әрекетіндегі, яғни күнбе-күнгі сабақ кестесі белгілі бір білім саласындағы жаңа мемлекеттік жалпыға міндетті білім стандартының талаптарына сәйкес келмей қалатыны, сағат сандарындағы айырмашылықтар көрсетілмей қалады. Екінші, баланың өмірін қорғауды немесе және денсаулығын нығайтуға қамтамасыз ететін заттық кеңістік ортаның, яғни 5 танымдық орта бар, соның ортаның толықтай дайын болмауы. Оқу бағдарламасына сәйкес келмейтін тұстары бар. Сонымен қатар мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бойынша, мамандығы бойынша білімі жоқ та мұғалімдер, тәрбиешілер кездесіп қалатын жағдай орын алып отыр. Сонымен қатар жас кезеңін сақтамайды. Жас кезеңін сақтамағанда өздеріңізге белгілі, әр топтың өз баланың тәрбиеленушінің өзінің жас аралықтары бар. Соны топқа бөлген кезде жас кезеңдерін, жасты балалардың жастарын бір-біріне сәйкестендіріп топқа бөлмейтін жағдайлар болады. Айта кетейік, биыл сапаны анықтау мақсатында 90 бақылау шарасы қолға алынбақ. Астанай Бақыт, жаңалық қызметі.